Білім және ғылым министрлігі екіге бөлінген мені жұмыс азайған жоқ. Бұл туралы жаңадан құрылған оқу ағарту министрлігін басқарған Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Оның айтуынша ведомствоның жүктемесі көп, мәселен 7,5 мың мектепте 3 миллион 600 мың бала білім алып жатыр. Тағы 1 миллион бүлдіршін балабақшаға барады. 800 колледж бен қосымша білім беру мекемелері жаңа министрлікке қарайды. Асхат Аймағамбетовтің пікірінше, өткен 3 жылда жоғары білім беру саласында біраз жұмыс атқарылды. Әсіресе, оқыту сапасы төмен мекемелерді лицензиядан айыру процесі айтарлықтай нәтиже берді, деді ол. Жалпы оқу орындарын жабу, екіншіден әлсіз бағыттары болса, әлсіз нақты тиісті мамандықтар болса, онда сол мамандықтар бойынша лицензияларынан айырдық. Сондықтан жалпы қазіргі уақытта біраз жақсы болып қалды. Енді осы 3 жылдың ішінде біздің жоғарғы оқу орындары осындай жұмыс жүріп жатқанын біле тұрып, көп нәрсесін жөндеп алды, оны айту керек. Материал-техникалық базасын жөндеп алды, қажет болған мұғалімдерін жөндеп алды, сабаққа келмей жүрген балаларын сабаққа келетіндей қылды.